аңқыңды және ішкеңді шешіп ана жерге жат. Қиналып, әрең дегенде үйтіп келеміз ғой, короче, көшеге. Іште ер адам. Сөйтіп мен айтам, енді ер адам мен әйел адам бірге болу керек қой, екеуі бір қабылдайтын бөлмеде, бөлімшесінде. Жоқ, екеуі де ер адам дейді да. Қатты ренжідім да, әйел адам бар ма десем, жоқ дейді. Акушер әйел адам бар ма? Жоқ. Қабылдайтын әйел адам бар ма? Жоқ. Ешкім жоқ әйел адамнан. Ешкім жоқ, тек қана ер адам дейді. Екеуі де ер адам. Мен айтам, енді не істеймін десем, онда черный речкеге қарата барыңдар дейді. Ал енді мына видеоға не дейсіздер, құрметті оқырмандар? Өздері жаны қысылып, толғатып, су кетіп, роддомға келіп тұрған кезде алдынан екі еркек шығып, үйпіңді бұтыңдағын шешіп ана жерге жат десе қандай күйде боласыз? Сіз қыз баласысыз. Сіз тәлімді тәрбиелі отбасынан шыққансыз. Ар ожданыңды білесіз. Бөтен еркек түгіл ағасынан қынжылатын, әкесінен ұялатын қызсыз. Бұл айтып отқан әйелдің намысы. Ал енді сендерге айта кетейін, еркектің намысы деген бар. Өзіңнің Құдай қосқан әйелің, жан жарың. Оның жаны да, тәні де сенікі. Ал сен бөтен адамға өзіңнің байлығыңды бере аласың ба? Миллиондаған, миллиардтаған. Сол секілді өзіңнің әйелің де сенің байлығың. Сенің өз әйеліңді танымайтын адамға ұятты жерін ашқызып жатқызып қоясың ба? Бұл видеодағы азамат өте мықты істеді. Сол қабылдау бөлмесінде тұрған екі еркекке әйелін тастамай, басқа отделениеге, яғни басқа роддомға кетіп қалды. Иә, сынақ Алладан. Алла бұл кісіні бәлкім сынады. Не істейді екен, өзінің байлығын, өзінің Құдай қосқан жарын бөтен еркектің алдына шешіндіріп қояды ма екен? Әлде өзінің намысын, Алланың бұйрығын беріп бірінші қояды ма екен? Иә, біреулер айтуы мүмкін, бұл жұмысы ғой. Жоқ, бұл еркектің жұмысы емес. Бұл еркекке тән жұмыс емес. Әйел адамның бұтын қарау дейді. Еркек деген бетон езсін, еркек деген грузчик болсын, еркек деген тәшки терсін, еркек деген жер қопарсын, еркек деген саудада жүрсін. Әйел адамның арын қарау, әйел адамның арын шұқылау, ол еркектің жұмысы емес. Осы жайында өздеріңіздің пікірлеріңізді жазып кетіңіздер.